Шамтова телеарнасы Акмола облысының көлдеріне экстремалды қысқы балық аулауға шықты. Балықшылар айтқандай, балық аулау дегеніміз хобби емес, ол өмір салты. Сарыарқаның -25 қытымыр аязына шыдап, балық аулай білу үшін төзім қажет. Қорғалжымға келдік. Қазіранлық болғын алып шығайын деп атыр. Her şeyden tereңдігін зерттеп көреміз. Қысқы балық аулау үшін мұз бұрандасы қажет. Алайда бірнеше түрін сатып алуға әрдайым қаржымыз тапшы. Сондықтан балықшылардың көпшілігі балықшылар аулайтын қысқы балық аулаудың негізгі бағыттарын қамтитын бір бұрғылау құралын сатып алуға тырысады. Қорытындылай келе, бұрғының түрі мен оның диаметрі балық аулау түріне сәйкес келуі өте маңызды екенін айтқым келеді. Күні бойы алабыға отарын айдап жүрген балықшы күннің соңында диаметрі 20 сантиметр болатын ауыр бұрғысын мұздың үстімен сүйреп ақ шаршайды. Көріп отырсыздар, Самат Ілиясұлы қанша кесіп атқанын мен санап үлгеремедім. Ауа райы -25. Бізбен бірге болыңыздар. Балық аулаудың әр түрлері үшін ең жақсы мұз бұрғылауын таңдаңыз. Сонда балық аулау бақыты сізге сәттілік әкеліп, ол жасылайды. Қанша тесік тестік? Білмеймін, сараға жоқ. Бар. Жетіп қалар солай. Балық аулауға арналған науалар қарапайым, арзан, әмбебап және мұздан тірі жеммен шортан, көксерке және басқа да жыртқыш балықтарға арналған балық аулау қондырғыларының бірі болып табылады. Осы қондырғылардың қандай түрлері бар екенін, олардың әрқайсының дизайны мен қолдану ерекшеліктері қандай екенін қарастырыңыз. Сонымен қатар олардың көмегімен балық аулаудың сәттілігін арттырудың негізгі айырмашылықтарын біліп алыңыз. Міне, уже қатырын көрдім. Көрдіңіз бе? Жаңа ғана қалғанбыз. Уже көп қатырын болды. Бұл жа ысқырып дауыс бермейді ғой бұл. Дауыс бересің деп ойлады болады, бірақ ана судаққа дауыс беретін қойсаң оны судақ сезіп қояды да. Шошытып аламыз. Де шошытып аламыз. Сондықтан ана ақырына қойып қоямыз. Білінбейтін болады. Міне, мынау өте өткір, керемет шүкір қармақтар. Французский. Қысқы қондырғыларға қойылатын талаптары. Дұрыс орын жыртқышты аулаудағы сәттіліктің жартысы ғана. Қысқы науа келесі талаптарға сай болуы керек. Балық аулау желісі өздігінен босап кетпеуі керек. Жыртқышты қорқытпау үшін көп қарсылық көрсетпеуі керек. Бақылау жалаушасында баптау тұтқасы болуы керек. Бұл сізге жүктемені дұрыс орнатуға және тірі қармақтың қозғалуына байланысты жалған қимылдардың алдын алуға мүмкіндік береді. Кейде жауып қоямын. Қата қоймайды. Жұртқаштармен. Мына суық жермен мұз қатып қала береді ғой. Қатып қала береді. Сонда жауып қойсаң қатпайды. Мынаны тесігіне кіргіземіз. Мынау өз қолдан жасалған желісі. Мына желісі туралы айтайын. Мынандай қолдан құралған. Мына пластик турбаның мына резко ішінен өтеді. Мына сыртынан кететіндер бар. Олар қатып қалады. Ана қар тиеді, нетеді. А мына турбаның ішінен өтеді де, қата қоймайды. Мына өзім қолдан жасағандар бұл. Енді қаншасын жасап, ең соңында осы, ең жақсысы осы деп осыған тоқталдым.
Bunun mesela şu yanında aslında koyduğum taksayçanın özü utiplonu gördünüz mü? Koyum koysanız tünü boyu katmay turat. Tünde suda kalırsak. Tünge de kaldırıp kötü bir boğdu. Tünge de kaldırıp kötü bir boğdu bunu. Bırak karmin koyum tutsaysız. Katmay. Katmay. Katmay ya. Ya özgün özürat. Sonra tünde suda kirgende kapkanda katmay turat. Kısa Navamen balık avlaudun erekşelikleri. Navamen balık avlau negizden jırtkış balıklarda avlaudun kıskı türü. Onun tiyimdiligi көбінесе балық аулаушының тәсілі мен шеберлігіне байланысты. Алдымен сізге жақсы орын табу керек. Мысалы, шортан мұздың астында кез келген жерде тұра алады. Бірақ ол негізінен су қоймасының түбінің күрт тереңдеген жерлерінің шеттерінде жинақталады. Сондықтан құралды тек сол бағытта немесе өзенге оның арнасының рельефінің барлық ерекшеліктері алдын ала белгілі болатын жерге орнату қажет. Енді мынау француз кезінде жақсы көшектер осылар. Калионный дейді, андай нетілген болақ сияқты. Қыздырылып. Қыздырылып, иә, дәл жақсы неге жасалған. Өткірлігі қайтпайды да, бұл бір жақсы. Навалар қалай жұмыс істейді? Қондырғылардың жұмыс істеу тәртібі желінің еркін ашылуына негізделген. Егер ол қатаң бекітілген күйде қалса, жыртқыш қарсылық сезініп, жемді лақтырады. Оның бос күйі оған қашықтықты жылжытуға және балықты ілмекпен жұтуға себеп болады. Мұндай қарапайым және әмбебап жұмыс әрекеті кез келген жағдайда сенімді балық аулауды қамтамасыз етпейді. Сондықтан қысқы балық аулауға арналған қондырғылардың көптеген нұсқалары ойлап табылды. Желица дейміз енді, бұл әр түрлі су болады, бір 50-60 түрі бар шығар бұндай нәрсенің, желицаның. Енді бұл заводской, неден жасап шығаратындар, олар мына дүкендегілер өздері құрайды да, мынаған ең арзан лескіні орайды. Мында ең арзан қабадок дейді, мына шортан қиып кетпеу үшін. Біз салғанда, өзіміз салғанда, мында міне мынау Жапония елінен шыққан флюорокарбон деген материал. Мынау. Бұны шортан қия алмайды. Мысалы үшін, суда қия алмайды бұны. Және суда көрінбей тұрады бұл. Судан астында балық тұрады, как будто өзі жүзіп тұрған сияқты, мынау көрінбейді. Ал ана дүкенде сатылатындардың бәрі темір поводоктар. Осындай тип, олар тростан жасалған қатты қап-қара болып көрініп тұрады, лезі жап-жасыл қып жасайды. Сонда ана дүкенде жасаңыз олар кәсіп қой емес, кәсіп қой емес, әуесқойларға әшейін. Ол білмесе де жалғап-жалғап бере салады. Бере салады. Ал біз мынаны кәдімгідей катушкадағын сатып аламыз, өзіміз мына бекітетін жерлерін бекітеміз, білетін нәрсені білеміз. Мына жеріне мынандай сырғып тұратын мынандай не қорғасын білеміз. Соның кейін мына катушка. Бұның бір жақсысы суға қарай асыға қарай жіберген кезде, мысалы үшін, балық қапқан кезде, мысалы үшін, мына жерде балық ілініп тұрады ғой міне ілмекте. Соның кейін жаңағы балық кеп мына жерден келіп тартқан кезде жеңіл айланады, көрдіңіз бе? Кейін сойын айлана береді.
ана балық білмейді, мына салмақ салалы егер мынандай ақырын қатты мынау айланбайтын болса, ақырын айланатын болса, күшпен айланатын болса, балық жаңағы мынаны тартқан кезде біліп қалады да, мынада байланып тұрғанын тастап кетеді. Мынаның бір жақсы сол, бұл өте жақсы катушка, соның кейін екінші не, мына леска мынаның артына кіріп кетпейді. Көбінде мына күн суықта өзің қолың тоң қармақ болып айланып қала береді. Айланып қалады. Содан әгін ашып, мынаны ашып, ананы алу керек. Оның өзі бір машақат. Соның бәрін тәжірибемен келеді. Қарайсың, қарайсың. Соның кейін келді бір мына жерде жасаған жаңалығымыз. Бұл енді бұл да менің шығарғаным емес, бірақ енді мықтылардан көріп-көріп үйренесің. Мына турбаның ішімен жібереміз. Лесканы мыннан шығады. Жоқ, сөзіңіз аузыңызды. Мына турбаңыз кәдімгі слесарный турба ма? Мынау кәдімгі ана су пластиковый. Пластиковый, иә, 15-тік су. Жеп жеңіл. Бірақ мынада өте қатты. Иә, жақсы, бұл қатты, ешқандай жаңа сынып нетпейді. Аязда бәрін ешқандай шыдамды. Соның кейінгі бұның қасиеті мына жерде, міне, тесіп мына лесканы шымен жібердік пе? Бұл суға жаңағы мына қойған мына тақтайшаға кіріп, кіріп, мынау суға астынан кіріп тұрады. Мына жерге қарды жауып тастаймыз, мысалы үшін күн суықта түнде қоятын болсаң, қарды былайынан жабамыз. Сонда мынау қатпайды, мынау турбаның ішінде. Ал ана дүкендегі желісалардың несі, мына мынадан көрсетейін. Мына тесі несі, лескісі мынаның сыртымен келеді де, мына сыртынан тесіктен шығады былай. Сонда қармен жапсаңыз, мысалы үшін жаңағыдай, қармен жапсаңыз, мына лескі қармен бірге жабылады да, соның кейін қасып қалады. Ертең балық тартқан кезде тартылмайды, балық тастайды да кете береді. Мынау байлап қойыпты ғой балығын деп. Анжа ілгекке ілінбесе кете береді. иә, ілгекке ілінсе амал жоқ, бізге амал жоқ. иә, ол да бірден басталып нетпейді. Бірінші тістеп алады, тартып көреді. Соның кейін барып кішкене жүзіп барып басқа жерге апарып тығып жейді. Табиғатты алдай алмайсыз. Алдай алмайсың. Олар да әбден, енді ол талай саматты көрген балықтар ғой. Мына ілгектің өзінің, әрқайсысының өзінің орны бар. Мынада кішкентай ілгектер, мысалы үшін мынандай, бұл судақтікі, судаққа арналған ілгек. Жаңа қайыргелді екеуміз көрдік, Францияныкі. Әрқайсысында да үшеуден. иә, бұл ең жақсы тройник дейді. Үштіктер өте жақсы. Мынаны үлкендері, мысалы үшін мынандайлар бар міне. Мынандай үлкендері, бұлар жаңағы үлкен шортандарға арналған. Үлкен шортанға жаңағы үлкен шабақ тіліп осыны іліп қоямыз. Соның кейін ал егер неге жай ортаншы шортан жүреді ау осы жерден деген жерге, мынандай ортаншы ілмектер тілейміз. Бұның әрқайсысының өзінің тәсілі бар. Мына тудың мынандай қызыл свет қылып жасаймыз, қызыл рең қылып. Негізі классикалық не бойынша, тәртіп бойынша осындай қызыл рең байлайды. Мынау алыстан қардан қып қызыл болып көрініп тұрады. Соның кейін мынау тұрған кішкентай, ол не жалаушы? Бұл жалауша түнде свет түсірсеңіз жанады. Фосфор жағып. Ненің полицайлардың үстінде көше сумкаларда, сол сумкалардан алып өшіріп. Сары жиі. Сары, иә. Соны мысалы үшін түнде аламын да, құрып қоямын. Түнде бәрін аралап жүрмейсің. Жақсы фонарь жағып қалсаң, ол көтеріліп тұрса, жанып тұрады. Енді мынаны біз анау 100 не соны кесіп, мысалы үшін осыған арнап, бұның астында тағы да біз ана қыста бұрғылардың әртүрлісі болады. 130-дық диаметрі, 150-лік, менікі ең үлкені 200-дігі бар, 180-дігі бар. Өйткені ана үлкен балық түссе, мысалы үшін оны жаңағы пишнямен ою керек, шығару үшін 130-дықпен істесең ой деп машақаттанады. Қатып қалады. Ал жаңағы мендегі 180-дікпен 12 килограммдық, 15 килограммдық шортанды күліп жүріп суырып аласың. Сондықтан ол бәрі солай алдын ала ойлау керек. Кейбіреулер 130-дықты алып барады да, мынандай тесік қояды. Соның кейін үлкен түсіп қалса, ой айғай шу, жаңағы пешіне әкел, ананы әкел, багор әкел. Мына жалаушасы жаңа
ұшып кету үшін сіз ана қыстырып қойдыңыз. Иә, мына жерде міне бұны қатты қатты емес, сәл ғана іп қоясыз мына жеріне. Көрдіңіз бе кішкентай ғана ілмек? Ілмек. Мына неменемен бірдей болып тұрады жаңағы мына катушканың несімен, ілмегімен. Соны мына балық тартқан кезде ол жай тартқан кезде шығып кету керек. Мынау жай бит жай тартқан кезде. Сәл ғана тартқан кезде. Сондай қып қоясыз. Ал егер әгі бит қат тартқанда алынбаса, балықты тістейік былай міне, балық тұр ғой мына. Мен сізге көрсетейін. Мына балық мына ілгекте ілініп, анау келетте бит ақырын тістейді, бит тартып көреді. Соның ана балық ана тістеп былай алып кетеді. Ана кішкене балықтан шорттан. Алып кетеді бір 4-5 метр жерге барады да, қайтадан бит бас жағымен бұрады да, былайынан тістеп жұтпақшы болады ғой. Соны жұтқанда ана қармақ ілінеді. Соны екінші қозғала бергенде тартсаңыз ілінеді. Әгі сыра бірден тартуға болмайды. Оның бәрінің әдісі бар. Сондықтан асықпау керек. Асықпау керек. Енді біз мына алыс жаққа барған кезде дұрыстап дайындалып барамыз. Біз анау 300 км жерге кетіп барамыз. Қорғалжы 300 ба? Жоқ, одан ары Құлан өтпес деген жер бар. Баршына деген жақ бар, көл үлкен. Сол жақта Торғайға кетіп қалатын кезіміз болады. Арғай Торғай жаққа шығып кетеміз. Қанатсыздандырып жатыр. Алло. Уағалейкум ассалам. Алла деп аман есен. Көлдің үстінде буржуйканың арқамызды қыздырып палатканың ішінде шай. Туран тыбыдан сәлем сізге. Иә, Туран тыбының жігіттерімен әңгімелесіп, мына балықты қалай ұстау керек, жерлісаны қалай құру керек. Соны айтып әңгіме қылып отырмыз шай ішіп. Жоқ, біз бүгін келіп мына нені көріп кетейік дедік қой. Бір суатты. Ертең неге жоспар құрып жатырмыз? Султанға болмаса неге? Какайға. Сойын Алматы Астанаға Нұрсұлтан келгенін хабарласам, таңғы 4-те 5-те шығып кетуіміз керек. 5-те уже қаладан шығып кетуіміз керек. Сондықтан дайындала бер. Жақсы ма келгенін хабарласамыз? Жақсы, жақсы. Туран ТВ сәлем айтып жатыр, жақсы аха. Жақсы сәлем айтып жатыр, аха, жақсы. Жаңа жұрттың бәрі трофей, үлкен балық ұстасам деп армандайтыны. Қызығын мен сізге айтайын, бұл үлкен балықтың түскендегі кәдімгі асау ұстап көрдің бе шалмамен? Шалмамен, шалма лақтырып асау ұстайсың ғой енді. Мен ұстайым ғой, бала кезімізде ат үйреттік, бәйгеге шаптық. Сол жылқыны ұстағанда қалай сені тартады анау? Сол сияқты, ана мұздың астында ана шорттан тартқан кезде, мына лес күзіліп кетеді екен деп қатты тартайын десең қорқасың. Олдым. Жібересің ананы. Қолыңды қиып кетеме деп қорқасың. Асауаттай дейсің. Асауаттай бұлқынып тартады. Өлескін жіберіп алдап ақырындап қайтадан өзіңе қарай ақырын тартасың. Оңаймыз. Ой, сұмдық қой, 12 килограмм деген ана күш деген ол. Содан қайтадан жақындап келе жатады ана жарыққа, лункаға таяған кезде біледі. О, дейді де. Бірақ бұрылып, бірақ қашады. Қайтадан тартады. Сонда енді қатты тартып қалсаң, лес күзіліп кетуі мүмкін. Соны қайта жібересің, алдап, қайта тоқтатып аласың, қайтадан сөйтіп шаршатып, алдап, ана тесікке үйретесің, ақырын жақындатып үйрете бересің, ақырын. Соның бір таяғың кезде басын тығып аласың да, соның бағор деген бар. Ана машинада жатыр, мынандай ілмек. Бұл бағорды аласың да, тарс еткізіп кіргізесің де, мына қамағының астынан іліп аласың. Иә, төмендеу түсіріп, іліп аласың да, сол бағорды іліп алсаң болды, балық сенікі. Соның кейін аласың да, жаңағы сыйса лунка, жаңағы тесікке сыйды, сыймаса жаңағы пешняны аласың. Пешня бар ол. Бір жағдай болды, айтайын. Содан Құлан өтпесте, жалғыз өзім. Бір күн қондым, ертеңінде жаңағындай үлкен бір балық түсті. Соның оның үлкен екенін қайдан білейін. Алып келіп, жаңағы уже енді алысып жатырмыз екеміз енді. Шығара алмаймын, лункаға жақындата алмаймын. Шаршаттым, содан лункаға келіп басын тықтым. Бағор жоқ. Бағор машинада жатыр анда жақта. Енді дай түсе қалады деп ойламайсың. Қасымда ешкім жоқ. Қасымда ешкім жоқ. Ел далада жалғыз өзім ғой. Ой, қызым. Содан не істеймін? Қарасам, қолым жететін жерде не тұр екен? Бур, ана не тесетін. Лунка тесетін. Қолмен тесетін мына жасыл. Жүздік пе? Иә. Жоқ, 150-лік. Содан әгіні бүйтіп ананы бүйтіп ұстап әгі лескінің ұзындығымен барып әгі бурды алып алдым да, ойладым енді мынаны жанынан бүйтіп бір тесейін, соның кейін мына жағынан бір тесейін де соны кеңейтіп аламын да шығарамын деп, бір жағын бүйтіп ананы бір аяғымен басып тұрып бүйтіп бір жағын тесіп алдым, жақсы бүйтіп қырындатып тестім, жақсы болды. Ана лескіні ары қарай тартып қойдым, тиіп кетпесін деп. Екі қолмен бірдей жұмыс. Енді екінші жағынан бүйтіп тесіп жатырмын, бур тайды да лескіге келіп ана
uşağı geldi, kesti de jiberdi. Ketti de kaldı. Mas. Деп жүгүрүп жүрүм го ала. Көрсөң ала өкүн көнүмдү. Ой пырмай. Кеп турган. Кеп турган энди бас кирип тур энди ана багурга сылып коём го. Багурга баруу үчүн энди муну жиберүү керек. Ол сонун кийин барып бир нерге оралат. Мына балыктын бир неси о теренге кетет де барат да бир карияга бир өскөн агаш бир нерсеге барат да оралат. Битти сонун кийин өзүгө туура келет. Сүйтүп калама деп өзүнчө олар ана кармакка түсө неге кашат ал? Теринге карай бир кыйын жерге карай кашат. Ласу күші. Егер жыртқыш бүгіл қармақпауды тартса, онда барлық жүктеме құрылымға түседі. Қондырғы өзен көлдің ең ірі өкілінің шабуылына да төтеп беру керек. Құрылғының мұзға орнату көп уақытты қажет етпеуі керек. Бұл әсіресе мұздан балық аулау кезінде бірнеше науалардың бір уақытта, ал кейде оннан астам орнатылатындығын ескергенде байқалады. Қондырғы жабдықтары теріс температураға, мұздануға және тіпті саңылаудың толық қатуына жақсы қарсылық көрсетуі керек. Қысқы науаларды таңдау кезінде көптеген көрсеткіштерді ескеру қажет. Дүкендердің көптеген нұсқалары ойдағы дизайннан алыс және жиі қайта қарауды қажет етеді. Алайда бұл нұсқалар қардың жеткілікті қабаты болған жағдайда ғана жарамды және жалаңаш мұзы бар су қоймасына мүлдем сәйкес келмейді. Науалармен балық аулау қыста мұз астынан жыртқыш балықтарды ұстаудың оңтайлы және тиімді әдісі. Бұл жағдайда жыртқыштың тіршілік ету ортасын анықтау ғана емес, сондай-ақ осындай жағдайларға сай құралды таңдау маңызды. Ол келесі өлшемдерге сәйкес келуі керек. Сенімді жұмыс механизміне ие болыңыз. Туды бекітудің қаттылығының реттегіші бар. Жалпы құрылғы беріктік пен бекітуді ерекшеленеді. Жинаңыз және тез орнатыңыз. Ылғал мен аязға төзімді құралдардан жасалған болуы керек. Бірақ біз енді үйде жата алмаймыз. Рұқсатын алып, жолдама алып келіп өстіме. Мұздың үстінде жүрміз. Жел, суық, қар демей. Дуран телеканалының көрермендеріне тағы да сәлем. Табиғатты жақсы көрген адамдар табиғат сұлу болады деп ойлаймын. Табиғатқа жақын болыңыздар. Табиғатта әрқашан күліп жүреді. Сіз өмірге күліп қарасаңыз, өмір сізге де күліп қарайды. Сондықтан жүріңіз ағай. Ох. Мынау енді. Нағыз трофейіңіз болды мынау енді. Сәке. Иә. Алдым мен. Қандай керемет. Әппақ күмістей. Керемет балға. Тамаша. Ең бастысы мұз бастап қатқан кезде қауіпсіздік сақтау керек. Өйткені мұз қалың қатпай, кейбіреулер 3 сантиметр, 5 сантиметр қатқан кезде шыдамай қызығып шығып кетіп, көп адамдар жазым болып жатады. Соған өте сақ болу керек. Кейбіреулер көлікпен қызығып шығып кетеді. Көлігімен батып кетіп жататындар бар. Соған өте сақ болу керек. Шыққаннан кейін құралдарың дұрыс болу керек, балық аулайтын құралдарың. Көбі өзінің тәжірибесімен келеді. Рахат осы міне, өмірдің қызығы осы. Құрметті Тұран телеарнасының көрермендері, жақын уақытта осы Нұр-Сұлтан қаласынан
маңайындағы көлдерден демалыс. Сол демалыстан жақсы-жақсы сюжеттерді көріңіздер.